Сәлеметсіздер ме? Бүгін 4-ші сынып 22-ші сабақ 2-ге, 5-ге, 10-ға бөлінгіштік белгілері. Бұл сабақта сен натурал сандарды 2-ге, 5-ге, 10-ға бөлінгіштік белгілер негізінде жіктейсің. Бірінші есеп есепті шығар. Отбасылық альбомның бір бетіне 2-ден 5-тен немесе 10 фотосуреттен орналастыруға болады. Барлық фотосуреттерді орналастыру үшін және беттері толық толтырылу үшін әр бала қандай фотоальбомды таңдағаны дұрыс. Әртүрлі нұсқаларды қарастыр. Арман 320 сурет, Алия 162, Нұрлан 400, Айна 125. Есептің шарты бойынша альбом түрлері 2, 5, 10 бетті. Арманда 320 фото, Алияда 162, Нұрланда 400, Айнада 125. Қанша фото альбомнан е? Шешуі 320 бөлу 2 тең 160-қа, 320 бөлінген 5 тең 64-ке, 320 бөлінген 10 тең 32 бұл Арман. Арманның фотоальбом саны 162 бөлу 2 тең 81, Алияның фотоальбом саны 400 бөлінген 2 тең 200, 400 бөлу 5 тең 80 және 400 бөлу 10 тең Нұрланның фотоальбомы. Ал 125-ті 5-ке бөлгенде 25 шығады, ол Айнаның фотоальбом саны. Жауабы Арман 2 бетті, 5 бетті, 10 бетті, Алия 2, Айна 5, Нұрлан 2, 4, 10 бетті фотоальбом алғаны дұрыс. Екінші есеп, Эйлер дөңгелегін толтыр. Оларды қандай сандармен толтыруға болады? Өзің тағы бір саннан қосып жаз. 2-ге 5-ке бөлінетін сандарды бөліп жазамыз. Мына көк дөңгелекке 2-ге, ал қызылға 5-ке бөлінетіндерді ортасындағы мына тұрғанға 2-ге де 5-ке де бөлінетін сандарды жазатын боламыз. Біздің жазғанымызша осы 2-ге бөлінетін сан бізде 254, 8, ал 5-ке бөлінетін сан 205, 15, 75, 45. 2-ге де 5-ке бөлінетін сан бұл 2120, 400, 1000, 60210, 120 және 20 сандары. Үшінші есепте 321 165-ті 3-ке көбейтеміз, 124 231-ді 2 санына көбейтеміз, 842 204-ті 2-ке бөлеміз, 121 226-ны 4-ке көбейтеміз. Үшінші есеп бойынша 321 165-ті 3-ке көбейткенде 963 495 саны, 124 231-ді 2-ге көбейткен 248 462 саны, 842 204-ті 2-ке бөлгенде 421 102 саны, 121 226-ны 4-ке көбейткенде 484 904 саны шығады. Төртінші есеп, тапсырманы орында. Бұл жұптық жұмыс. А нұсқасына қарайық. 2-ге қалдықсыз бөлінетін 4 таңбалы 2 санды жаз. 2-ге қалдықсыз бөлінетін 4 таңбалы 2 сан бізде 5032 және 8768 сандары. 5032-ні 2-ге бөлгенде 2516 саны шығады, 8768-ді 2-ге бөлгенде 4384 саны шығады. Төртінші есептің ә нұсқасына қарайтын болсақ, 5-ке қалдықсыз бөлінетін 6 таңбалы 2 санды жаз. 300 ол 2 сан 338 715 және 421 590 сандары. 338 715-ті 5-ке бөлгенде 67 743 саны шығады, ал 421 590-ды 5-ке бөлгенде 843 000, 84 318 саны шығады. Төртінші есептің Б нұсқасы туристік агентте 10 орындық шағын автобустар мен 5 орындық минивендер бар. Автокөліктердегі 1-2 орынға әрқашанда гид отырады. Егер 15, 17, 20, 25 адамнан құралған туристер тобы келген болса, орындар бос қалмайтындай етіп қай туристер тобын алып жүру ыңғайлы? Есептің шартын осылай: шағын автобуста 10 орын, минивенде 5 орын, гид автокөлігінде 2 орын, барлығы қанша орын деп жазып алдық. Содан соң ыңғайлы топ қанша адам екенін табуымыз қажет. Шешуі 10 қосу 5 қосу 2 тең 17 орын. Барлығы 17 орын. Орындар бос қалмайтындай етіп, 17 адамнан құралған туристер тобын алып жүру ыңғайлы. Бесінші есеп. Амалдардың орындалу тәртібін анықта және есепте. 23142 көбейтілген 6 қосу 3123 көбейтілген 5. Бірінші есеп бойынша 23142-ні көбейтеміз 6-ға, бұл бірінші амал. Екінші амал бізде 3123-ті 5-ке көбейту екінші амал. Сосын екеуінен шыққан санды қосу үшінші амал болады. 23142-ні 6-ға көбейткенде 138852 саны шықты. Ал 3123-ті 5-ке көбейткенде 15615 саны шықты. 138852-ге 15615-ті қосқанда 15 154467 саны шықты. Екінші есеп бойынша 980472 азайту 72951 көбейтілген 2 минус 211 21139 көбейту 4. Ең бірінші біз 72751-ді 2-ге көбейтеміз. Содан соң екінші 21139-ды 4-ке көбейтеміз. Үшінші 98080472-ден мына көбейтіндіден шыққан санды азайтамыз. Содан соң осыдан шыққан саннан азайтамыз мына өрнектегі санды. Сонда 72951-ді 2-ге көбейткенде 145902, 21139-ды 4-ке көбейткенде 84556, 980472-ден азайтамыз 145902 тең болады 834570, 834570-тен азайтамыз 84556 тең болады 750014 саны. Алтыншы есеп. Бөлшектерді қорапқа қалдықсыз 10 данадан салу үшін әр қорапқа ең аз дегенде қанша бөлшек қосу қажет? Қорапта міне сандар жазылып тұр, иә? 5284, 4701 және 20538. Алтыншы есеп бойынша 5284-ті 6-ға қосамыз, 5290. 5290-ды 10-ға бөлгенде 529. 10 данадан қалдықсыз 10 данадан салынып отыр. 4701-ге қосамыз 9, 4710. 4710-ды бөлеміз 10-ға, 471. 20538-ге қосамыз 2-ні, 20540. 20540-ты бөлеміз 10-ға, 2054 саны. 7А есепті шығар. Отбасылық фермада 98 жеміс ағашы отырғызылды. Олар алмұрт, қара өрік және шабдалы. 36 көшеттің алмұрт, ал алмұрт пен қара өрікті бірге алғанда 70 көшет екені белгілі. Неше шабдалы және неше қара өрік көшеті отырғызылды? Алмұрт 36 түп, қара өрік белгісіз, шабдалы белгісіз, алмұрт пен қара өрік 70 түп, ал барлығы үшеуінің саны 98 түп, иә? Шешуі: 70-тен 36-ны азайтамыз, 34 бұл қара өріктің саны. 98 минус 36 тең 62 бұл қара өрік пен шабдалының саны. 62 минус 34 28 бұл 28 шабдалының саны. 7 әсінші есепте осыған ұқсас есеп құрастыр және шығар дейді. Мысалы, сіздер мына жерге таңқурайға 20, мына жерге 50, мына жерге 90 деп қойып шығаруларыңызға болады. 8-ші есепте есепті шығар. Немерелеріне жидек десертін әзірлеу үшін әжеге 4 бөлік таңқурай, 2 бөлік қарақат, 3 бөлік қант қажет. Егер 8 килограмм таңқурай бар болса, қант пен қарақаттың әрқайсысынан қанша алу қажет? Қоспаның жалпы массасы қандай болады? Таңқурай 8 килограмм, ол 4 бөліктен. 4 бөлік, 8-ді 4-ке бөлгенде 2 килограммнан 1 бөлік шығады, иә? Десертке қанша қаражат керек дейді. Қарақат 2 бөлік, яғни 2 көбейту 2, 4 килограммды құрайды. Десертке қанша қант алу қажет? Қант 3 бөлік, яғни 3-ті 2-ге көбейтеміз, 6 килограмм. Қоспаның жалпы массасы қандай болады? Қоспаның жалпы массасы 8 қосу 4 қосу 6 тең 18 килограмм болады. Номер 9 есеп. Ойлан және жауап бер. Отбасылық фотоальбомның біреуінде 36 фотосурет, екіншісінде 42 фотосурет бар. Алия екінші альбомнан бірнеше фотосуретті біріншісіне ауыстырып салғанда, екеуіндегі фотосурет теңдей болды. Алия неше фотосуретті ауыстырып салды? Міне, 36 қосу 42 тең 78. Барлық фотосурет саны 78 бөлу 2 39. Жалпы фотосурет саны 42 минус 39 3. 3 фотосурет. Алия 3 фотосуретті ауыстырып салды. 10 есеп. Тапсырманы орында. Көрсетілген санға қалдықсыз бөлінетіндей етіп бос орынға цифрлар жаз. Жазылған сандардың ішіндегі 10-ға бөлінетіндері бар ма? 2-ге бөлінеді. 7800, 65994, 84522 және 101202 саны. 5-ке бөлінеді. 52325, 2705, 412690 және 258525. 10-ға бөлінеді. 7800 және 412670.